Семейде рухани жаңғыру бағдарламасы аясында іске асырылған 100 жаңа есім жобасында қатарынан табылған қолөнер шебері Тұрмыс тауқыметін тартып жүр. Мүмкіндігі шектеулі болса да Қазақтың дәстүрін дамытқан талант иесі Абылайхан Асылбай былтыр еліміздегі ең таңдаулы тұлғалардың бірі ретінде танылды. Талантымен топ жарған жанның арманы шәкірт тәрбиелеп, ұлттық құндылықты дәріптеу. Қолөнер шеберімен тілшіміз Ержан Жақып тілдесіп қайтты. 22 жылдан бері балдаққа сүйеніп қалған Абылайхан Асылбай ешкімге қол жайып көмек сұрап көрген жан емес. Керісінше қоғамға пайдам тисін деп Қазақтың қолөнерін дамытып келеді. Сол еңбегі ескеріліп өткен жылы 100 жаңа есім жобасы аясында таңдаулылар қатарына енді. Президенттің қабылдауында болды. Елбасының қабылдауында болдым. Кездесу керемет болды. Өте жақсы болды. Жақсы қабылдады ана жақтағы. Енді қуаныштымын, өйткені ол жерге мықты-мықты таңдаулы адамдар ғана барды ғой. 100 жаңа есімге енгелі оқу орындары жастарға үлгі етіп кездесулерге жиі шақырады. Қол өнерге әуес жандар да көп іздеп келетін болған. Алайда өнерге құштар жастар көбейгенімен қоңырқай тірлік кешкен талант иесінің тұрмысы көңіл құлазытады. Шебер отбасын мүгедектік үшін берілетін 55,000 теңгемен асырап отыр. Дипломдардың бәрі, міне, барған сайын диплом алып келеміз. Бас жүлдені неше рет алдық облыс бойынша, республика бойынша да бас жүлделерді алып келе жатырмыз. Осының бәрі міне тұр, міне шаң басып өліп қоятын баспанамыз жоқ, өзі міне терезесі жоқ, кішкентай тар үйде өзі туыстарымызды паналап. Абылайхан Асылбай 2004 жылдан бері үйдің кезегінде тұр. Өз күшімен баспана алуға шамасы жоқ. Мемлекеттік бағдарламамен алу үшін алғашқы жарнаны жинаудың өзі мұң. Әкімдіктегілер болса үйді кезегі келген күні алады деп отыр. Бұл кісі бірінші топтағы мүгедек ретінде үй кезегінде әлеуметтік әлсіз топтар қатарында 147-ші болып тұр. Семей қаласында 2019 жылы 140 пәтерлі екі үй қолданысқа беріледі. Бұл жалдамалы пәтер болады. Сол кезде пәтер алып қалуы әбден мүмкін. Қолөнер шебері күндіз-түні тынымсыз еңбек етеді. Жасаған ұлттық бұйымдарының денін көрмелерге қойып, мектептерге сыйға тартады. Тұрмысы түзелсе, әлі талай еңбек етуге дайын. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.